Ағымдағы жылдың 7 наурызында орын алған қайғылы жағдай әрбір степногорлықты бейжай қалдырмады. 9 шам аудандағы 26 үйдің 16 пәтерінде болған өрт барысында азаматтық қорғау гарнизонының қызметкерлері жүйелі түрде жұмыс атқарып, адамдардың өмірін аман сақтап қалуға атсалысқан. Осылай деп мәлімдеген жергілікті төтенше жағдайлар басқармасының баспасөз қызметі қайғылы жағдай турасындағы ақпарат Степногорск қалалық нөмір 16 мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің байланыс пунктіне 2019 жылдың 7 наурыз күні 17 сағат 51 минут уақытында келіп түскенін мәлімдеуде. Оқиға орнына 7 минут ішінде келіп жеткен Степногорск қалалық өрт сөндіру бөлім бастығы азаматтық қорғау капитаны Әділ Мұхамединнің басшылығымен 3 техника бірлігі және жеке құрамның 10 қызметкерлері көмек көрсеткен. Сын увидел, кругом ведет, со всех щелей идет дым. Олым түтінің шығып жатқанын байқады. Содан мен тез арада полиция қызметімен өрт сөндірушілерге хабар бердім. Алғыс айту керек, өрт сөндірушілер тез арада жетіп келді. Иіс газының күшеюіне байланысты есіктен шығу мүмкін болмады. Сол себепті терезден түсуге тура келді. Мені құтқарушылар медициналық көлікке апарды. Онда екпе жасап, өзіме келдім деп отыр екінші қабат тұрғыны. Сонымен бірге барлық жеке құрам үйдің алдыңғы бөлігінен құтқаруға, эвакуациялауға және өртті сөндіруге жұмылдырылғандықтан өрт сөндіру бастығы Әділ Мұхамедин екінші қабатқа шабуыл сатысы арқылы еніп, қарт әйелді құтқарған. Большое спасибо всем сотрудникам пожарной части. Өрт сөндіру бөлімінің барлық қызметкерлеріне үлкен алғысымды білдіремін. Құтқарушылар тез арада келіп, есіктен болсын, терезден болсын, адамдарды аман алып шықты. Алғашқы медициналық көмек көрсетті деп 81-ге таяп қалған әже өз ризашылығын білдірді. Өрт сөндіру барысында 35 адам эвакуацияланған, оның ішінде 8-і бала. Сонымен қатар 6 адам құтқарылып, соның ішінде құтқарушылар келгенге дейін жанып жатқан пәтерден 3 баланы көрсі, тілсіз жаудан аман алып қалған. Этих троих детей вывел сосед. Үш баланы көршісі, яғни 17-ші пәтерде тұратын азамат аман алып қалған. Ол кісі 25 жыл ішкі істер органдарында қызмет атқарған ардагер, Степногорск қалалық ішкі істер басқармасында еңбектеген Анатолий Егоров есімді қала тұрғыны. Алдағы уақытта адам өміріне араша болған бұл азаматты марапаттау бойынша хат жолдайтын боламыз деп отыр бөлім бастығы. Өрт салдарынан бүтін бір отбасы зардап шегіп, үй ішіндегі заттар, киім кешектер күлге айналып, құжаттарға шейін жанып кеткен. Бүгінде иесі Галина Бектасова осының бәрін қайта қалпына келтіруде. Осы ретте степногорлықтар қайғылы жағдайға душар болған отбасына қолынан келгенше көмектерін аямаса керек. Я благодарна всему городу, потому что никто не остался в стороне, все помогли, кто чем мог. Мен барлық қала тұрғындарына ризашылымды білдіремін. Ешкім шетте қалмай қолдарынан келгенше көмектерін беріп жатыр. Материал жағдайдан болсын, азық түлікпен болсын деген Галина Бектасова алғысын жаудырды. Айта кеткен жөн, мамандардың ақпаратына сай, бұл оқиғада өрттің шығуына отты абайсыз қолдану себеп болуы мүмкін. Осыған орай бүгінде арнайы өрт зертханасы шақыртылып, тілсіз жаудың себептері анықталу үстінде.